Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітов Байзақ ауданындағы номер 6 орта мектебінің соңғы қоңырау шарасына қатысты. Түлек 2022 жаңа Қазақстанның ертеңі тақырыбында ұйымдастырылған салтанатты жиында аймақ басшысы оқушылар мен түлектерді, ұстаздар мен ата-аналарды кезекті оқу жылының аяқталуымен құттықтады. Бүгін облыстағы 480 мектепте 244 мыңға жуық оқушы оқу жылын табысты аяқтап отыр. Биыл 11 мыңнан аса оқушы алтын ұя мектептермен қоштасуда. Оның 490-ы алтын белгіге үміткер. Оқушыларымыз халықаралық республикалық пән олимпиадасы мен ғылыми жобалар жарысында жақсы нәтижелер көрсетуде. Жыл басынан бері халықаралық деңгейде 43, республикалық деңгейде 139 медаль иеленді. Облыс әкімі өңірдегі білім саласындағы атқарылып жатқан жұмыстарға да қысқаша тоқталып өтті. Биыл облыс бойынша 15 мектептің құрылысы жүргізіліп, тағы 15 мектеп күрделі жөндеуден өтеді. Жыл соңына дейін 10 мектеп тапсырылмақ. Жақында облыс орталығында оқушылар сарайының жаңа ғимараты пайдалануға беріледі. Онда оқушылардың сабақтан кейінгі уақыттарын тиімді өткізуге барлық жағдай жасалады. Салтанатты шара барысында өнерлі түлектер мен оқушылар ән биден шашу шашты. Бүгін біз мектепте үлкен шара өтуде, мектепті бітіру кеші болып жатыр, қимастық сезімдер әрине бар, бірақ үлкен өмірге қадам басуға деген құлшыныстар өте көп. Мен болашақта мұғалім болып, балаларға білім үйретіп, тәлім-тәрбие үйретсем деген мақсатым бар. Және де бүгінгі біздің іс-шараға облыс әкімі келді, Нұржан Нұржігітұлы. Ол кісі бізге жылы лебіздерін айтты. Шара соңында аймақ басшысы аталған оқу ордасының жағдайымен және жұмысымен танысты. Айгүл Пірәлиева, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.